Оспор өлімді көп айтады дейді. Өзіңіз де істейтін шығарсыз. Өз шынымен насихат бір өлімді айтпаса уағызға саналмай қала ма? Бір әдебі бар ма осының? Стандарты бар ма әлде? Не деп айтса болады осы? Өлімді жерге барғаннан кейін өлімден айтса қорқат деп ойлайтын шығар. Бірақ қабірдің ішіне адамды салып тұрып та адамдардың қалжыңдап ойнап отыратынын естіп отырмыз. Сондықтан бәрің өлесің, бәрің өлесің деп айта берсең, өлсең өле өлерміз де деп отыра береді біздің қазақ. Өлерміз де, барғанда көреміз деген қазаққа оны өліммен қорқытудың не керегі бар? Сондықтан мүмкін оғаның жүрегіне басқа жолдан жол іздеу керек шығар. Негізі мына психологияда ең жоғарғы психолог біздің пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам. Бұл кісі бір сахабаның баласы қайтыс болғанда пайғамбарымыз көп уақыт ол сахабаны көрмей іздеп барады өзі. Іздеп барып тұрып көңіл айтады. Қараңыз. Көңіл айтқанда бірінші қалай айтады? Менің де балаларым өлді, менің де қыз балаларым өлді дегенде әлгі сахаба басын көтермеген. Сонда пайғамбарымыз енді сөз өтпей жатыр ғой. Пайғамбар болып тұрып өтпей жатыр. Өтпесе енді бұрылып кетіп қалды ма? Жоқ. Тұрды да, сен қалайсың ба? Сенің балаң сен алдыңнан күтіп алуды қалайсың ба деп айтқан кезде әлгі сахаба басын көтерді. Бетін бір қаратты. Одан кейін айтты, сол жәннетке сен жетектеп кіруді қалайсың ба деп сөзін үмітін жалғады. Содан кейін иә деген кезде онда құлшылығыңа берік бол деп ары қарай жол көрсетті.